Мен 1955 жылы туылғанмын. Сержанова Тазагүл атым. Тараз қаласы Мерейлі Меркі ауданынан келіп отырмын. Міне осы жерге мына бас себептің бір тойға келген. Тойға келгеннен кейін менің балам Алматыда жұмыс істейді. Сол балам маған: мама, сіз сояқтан ем алып, ем-домдарыңды істеп кел деді. Сонымен балам келіп, сол жерге келіп, тойды атқарып болып, ана балаға келіп, сол балам кеше бірінші күн әкеліп жатқарды. Осы жерге келсем, бір жер таза, имқаният санаториясы деген жер екен. Өзіміздің талай жүрген жеріміз, талай отырған жеріміз, еліміз, халқымыз бәрі енді жақсы болып гүлденіп кетіпті. Санаториялары бар, нелері жақсы болып кеткен өріс қалалары енді бері. Сонымен осы жерде емделіп, бүгін 3-ші күн алып жатырмын емдерімді. Массаж алып жатырмын, ине алып жатырмын бүгіннен бастап. Белім ауыратын еді, аяғым ауыратын еді. Басымызда давление деген бар, енді жасым 72-ге қарап баратыр ғой енді. Сонан кейін енді кәрілік те бар. Соны бір дем алып жатайын деп келіп едім. Сол шүкір енді жақсымын. Демалыстарым жақсы. Мына отырған жерлеріміз таза екен іші. Мына істеп отырған қыздар да жақсы, врачымыз да жақсы, күліп қарсы алады екен. Біреулер компьютерға үңіліп отырып, сен неге келдің, сен қай жерің ауырады дейді ғой. Ол сияқты не қылған жоқ, бұл кісілер күліп, келіңіз, жай жағдайымызды сұрап, бәрін сонымен ауыратын жерлерімізді сұрап, дәрілердің бәрін беріп жатыр, алып жатырмын енді. Алла берсе, Құда қаласа енді 5 күндік емімді аламын, содан кейін елге қайтамын.